Ғалыммын деп мақтанба, әзәзілден артық ғалым жоқ еді. Мақтанамын деп шайтанға айналды. Баймын деп мақтанба, Қарынбай баймын деп мақтанып, жерге тірілей жұтылды. Тақуамын деп мақтанба, тақуалығы асқан барсиса, бір-ақ сәтте кәпір болды. Менің бабам текті деп мақтанба, бабамыз адам ата да бидай жеп жұмақтан қуылды. Ұрпағым көп деп мақтанба, перғауын мен шадаттай ұрпағы көп жан жоқ, бірақ санасыз ұрпағынан бір пайда көрген жоқ. Сұлумын деп мақтанба, Жүсіп пайғамбар құдықта жатқанда керуеншілер келіп шығарып алды. Сұлулығына қызығып сатпақшы болды. Сонда Жүсіптің көңілі бұзылып, мені базарға қоятын болса, дүниенің байлығы жетпейтін шығар деп ойлады. Бірақ құлдыққа сатылғанда құны бір бақырға да толмады. Мықтымын деп мақтанба. Нұх пайғамбар заманында алып құждан асқан мықты жоқ еді. Топан су басқанда Нұхтың кемесін келеке етіп, мен алыппын, топан су сирағыма да жетпейді деп панданып еді. Бірақ топан суда аяғы шіріп, оны да жер жұтты.